6 сектор және 5 компания. Октябрь ауданында осы жылдан бастап жолдар мен жаяу жүргіншілерге арналған жол тазылау жұмыстарының тәсілі өзгерді. Енді Узинка және Сұрыптау станциясына жекелеген мердігер компаниялар жауап береді. Қысқа кезеңнен қиналмай өту дайындығы туралы келесі сюжетте. Күнтізбе бойынша қыс мезгілі әлі басталған жоқ, бірақ ауа райы қала тұрғындары мен коммуналдық қызметті толассыз жауған қармен сынауда. Қар құрсауы мен көктайғақтың пайда болуына жол бермеу үшін Октябрь ауданындағы 5 мердігер ұйымның жұмыс күші мен техникасы жолға шығады. Октябрьский район разделен. Октябрь ауданы 6 гектарға бөлінген. Бұл Майқұдық 1, Майқұдық 2, Сұрыптау, Узинка, Пришахтинск өңірлері және магистральдық жолдар. Бізде Октябрь ауданының аумағына қызмет көрсететін 5 мердігерлік ұйым бар. Енді әр мердігер өз учаскелері үшін жауап береді, сондықтан толассыз жауын шашын мен қардан кейін тазылау жұмыстары кей жерлерде жүргізілмеді деген шағымдар болмауы керек деп уәде етеді. Бұл әсіресе Сұрыптау және Узинка аудандарына қатысты. Өйткені бұрын бүкіл аудан 3 секторға бөлінген болатын. Барлық мердігерлік ұйымдар техникамен толық жабдықталған, олар табандық тиегіштер, КамАЗдар, МТС-80 тазалағыштары, жолдар мен жаяу жүргіншілерге арналған жолдарға себу үшін қажетті көлемде құм, тұз қоспасы сатып алынған. Биылғы жылы қала әкімінің тапсырмасы бойынша тағы бір жаңалық енгізілді. Енді мердігерлік ұйымдармен бірнеше жылға шарттар жасалады. Бұл дегеніміз тұрақтылықты сезінуге және кәсіпорынға ақшаны сенімді түрде жұмсауға мүмкіндік береді. Жұмыс істеп жүрген адамдар қажетті жабдықтармен қамтылған. Оларда мамандандырылған техникаға дейін қажеттінің барлығы бар. Және олар биылғы жылы осы тазалау техникалық қызмет көрсету бойынша 3 жыл жұмыс істейтінін біледі. Біз күндіз жұмыс істейміз. Бізде негізгі акцент қар шығаруға түседі, яғни тиегіштер мен самосвалдар жұмыс істейді. Аялдама павильондарын ашамыз. Түнде бізде арнайы техника жұмыс істейді, яғни біз жолды жиналған қардан тазалаймыз. Лего Констракшн компаниясына Майқұдық 2 учаскесіндегі 7-ші магистраль қиылысынан 19-ші шағын аудандағы компенсаторға дейінгі аумақ бекітілген. Күн сайын желіге 30-ға жуық адам мен 15-20 бірлік техника шығарылады. Мұнда түнгі мезгілде 10 бірлік техника жұмыс істейді. Бақылау аудан әкімдігі тарапынан жүргізілуде. Басшының сөзінше, осы жылы орталық жолда пайда болған жол бөлінісіне байланысты қиындықтар туындаған. Майқұдық орталық жолын сәл өзгерттік. Бұрын, егер жол жиектері аз болса, қазір олардың саны әлдеқайда көбейген. Арман Қазбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.